Әуел баста сөз болатын, сөз Құдайда болатын, сөз Құдай еді. Құдай ол сөз. Адамдар айтады, мен сенемін Құдайға. Олар неге сенеді? Сондай адамдарға сұрақ қойған кезде, қалай сендер Құдайға сенесіңдер? Олар еш нәрсе жауап бере алмайды. Құдайға сену ол Құдайдың сөзіне сену деген сөз. Құдайды біз өз көзімізбен көре алмаймыз. Құдай бізге өз сөзін жіберді. Құдай өз сөз арқылы бізге өз еркісін, өз жоспарын білдіртеді. Біздің жан дүниеміз, біздің ой санамыз, біздің біліміміз, біздің жағдайларымыз. Оған Құдай көзімен қарасақ, бұл дымды емес. Біз адамның көзімен қарасақ, әрине маңызды нәрселер бар. Ал Құдайдың көз қарасымен қарасақ, ол еш нәрсеге жақын тұрмайды. Құдайдың қалауы біздің өмірімізге, біз құтқарылғаннан кейін Құдаймен бірге бір тұтас өмір сүруге. Біз де Құдаймен бірігіп, оның жан дүниесімен қосылып өмір сүретін болсақ, Құдай біз арқылы өз еркісін орындайды. Неге ол бізге оңай емес? Біз Құдайдың сөзімен қосылсақ, онда біз Құдаймен бір тұтас боламыз. Құдай бізге бір нәрсені істе десе, біз жауап береміз. Жоқ, мен оны істегім келмейді. Осы нәрсе білдіртеді, біз Құдаймен бірге емеспіз. Менің жан дүнием, менің ой санам, менің мұқтаждарым, ол өзіміздікі болғандықтан Құдаймен қарым-қатынасқа кіргізбейтін нәрсе. Неге біздің өміріміз бақытты болмайды? Құдайсыз өмір қиын өмір. Біздің ой санамыз бізді Құдайдан алыстатады. Өзімізде өзіміздің ой санамыз бар болса, онда бізге қиын болады Құдаймен бір тұтас болуға.